демалыс күндері. 1909 жылғы еңбектің тікелей шығарушысы болмағанымен оның ешқандай қатысы жоқ деп айта алмаймыз. Тарих сөйлегенде. Оның құны 5000 патша рубль. Соны сақтауға шара қабылдаңыздар деп ойып тұрып қол қойып жазып берген. Далада тас та үн қатады. Себебі Абай өзінің көз тірісінде Нұрсейітке қолжазбаларын көбейтуді тапсырып отырған. Сонда да Абайда қолжазба болмады деп айту. Естеліктерге жан бітіп, бәрі де ақиқат қайналады. Қалай болғанда да Құнанбайдың ұрпақтары Бекбайдың көмектескені жайлы өз естеліктерінде жазып қалдырған еді. Ұлттық арнада. Әрбір қимылын олардың мен үлкен ерікке балаймын. Абайдың мына кітабы шықпай қалғанда не болар еді біз? Болашақ жолындағы бір қолжазбаның үмітке толы үлкен сапары. Абайдың алғашқы кітабы деректі фильмінде.